Біздің қателігіміз біздің ұрпақтың қателігі. Бізбенен қатар өмір сүріп жатқан адамдардың, қазақтардың қателігі жауапкершілікті сезінбеу. Біздің үлкен әлемде, сұсты әлемде, қатерлі әлемде жалғыз ғана халықпыз қазақ деген, және соның өте аздығы бүкіл әлеммен салыстырғанда, және оның барлық жауапкершілігі өзінде екені біздің санамызға өте егер кірсе, баяу кіріп жатыр. Біз әрқайсымыз тек өзіміздің өмірімізді сүріп жатырмыз. Олай ондай жақсылықты үлкен ірі орныққан ұлттардың өкілдері жасауына қақылы. Біздің қақымыз жоқ. Мейірхан Ақдәулет, ақын, журналист, Адырна әдеби журналының бас редакторы. Қазақ әдебиеті, Алтын Орда секілді бірқатар республикалық басылымда қызмет атқарған. Бастау, Шырақ ғұмыр, Дәруішнама, Бейуақтағы мінәжат, Жел өтіндегі тағдыр кітаптарының авторы. Ерен еңбегі үшін медалімен, Құрмет орденімен марапатталған, президент грантының иегері. Адамзат қателігі. Адам баласы басында Алла Тағала жаратқанда діни философия бойынша кемшілігімен жаратылған. Несовершенный человек деп айтады ғой. Человечество несовершенное. Несовершенно просто. Бірігем дүние деген сияқты қазақтың. Басында адам баласы егер қателігі болмаса, жұмақтан кетпесет деген әңгімелер айтылады. Осы тұрғыдан алғанда адамзаттың жер бетіндегі өмірінің бәрі қайшылық. Және әр адамның кеудесінде бір құдай бар. Оның өз құдайы өзіне дұрыс. Басқаша айтқанда философияда эго дейді. Және адам баласының түсінігі бірдей емес. Мүмкін өмірдің жақсылығы да сонда шығар. Әрбір адам баласы дүниеге бір-ақ дана болып келеді. Бір-біріне ұқсағанымен мүлде әрқайсы бір бөлек әлем болып кетеді солай. Сондықтан адамзаттың қателігі деуден гөрі, енді Аллаға аузымыз бармайды. Басында сода жаратылған нәрсе сол барлық қайшылық шығады да тұрады. Ол ғасырлар бойы, жүз жылдықтар бойы, мың жылдықтар бойы солай келе жатыр. Егер адамзат қателеспейтін болса, жер бетінде қасірет болмас еді. Бұны діни философия өте жақсы келтірген. Адамзатқа сәжде жасамаған үшін жаңағы Иблис деген мықты мұрсат алған заман ақырға дейін. Мен осы адамның соңында жүрем, осыны қалай да бұзам түбінде деп. Сол үлкен бағдарлама жүзеге асып келе жатыр. Адамзат бір қызығы, бірақ қазіргі заманда адамзат ертеректе надандық пен білместікпен істеді дейтін болсақ, қазір адамзат мәдениеттің, философияның, ғылым, білімнің жоғары деңгейіне көтерілген сайын баяғы өзінің қалпынан азырап бара жатыр. Амантай Өтегенов деген досым болды, ақын. Соның бір ауыз сөзі бар. Нам осень человечества досталась, не мы мельчаем, мир теперь таков. Бізге адамзаттың күзі бұйырды дейді, қиындау уақыт. Сондықтан адамзаттың басты қателігі мынау дегенде, адамзаттың өзінің кемдеу жаратылғандығы, қапылдау жаратылғандығы. Мүмкін оның құдіреті де сонда шығар. Адамзат ештемеден бейхабар болып келетті, дүниені тани бастайды. Мәселе сол тануда. Соның белсенді адамдар енді хандар, патшалар, данышпандар деген сияқты адамзаттың көшін қалай бұрат, ол солай қалай жүреді. Және ол көштің алдын Алладан басқа ешкім білмейді. Сондықтан басты қателігі адамзаттың өз жаратылысынан болған деп ойлаймын. Біз ойлауды керемет деңгейіне шығарған адамдар болды адамзаттың тарихында, әлі де бар. Бірақ өкінішке орай, Құранның сөзімен айтатын болсақ, ғапылдық, несовершенство, барлық шатақ сонан шығады. Әйтпесе, қазіргі мынау 21-ші ғасырда
бәріне бәрі көзі жетіп отырып, біз қару жарақты, соғысты, кешетілі оңбандықтарды, қаскүнемдіктерді бәрін көбейтпесек азайтқан жоқпыз. Біз қазір мәдениетті адам бола жүріп, технологияны, техниканы пайдалана жүріп, барлық мүмкіндіктерді. Сөйте жүріп, біз бұрынғы о бастағы ештемеден бейхабарлау, бірақ жүрегінде адами сәулесі көп адамзаттың деңгейінен төменірек түсіп кеттік пе деп қорқам. Ұлт біріншіден, ұлттың өзі де сол адамзаттың бір бөлігі ғой. Және оның үстіне дүниежүзінде қаншама ұлт бар, олар да адамдар сияқты. Әр адамның өзінің тағдыры болады. Адам жаман болайын демейді, жаман жасайын демейді. Бірақ енді солай болады. Біреудің бақыты түгел болады, түгел деп есептейді енді. Біреу кемшіндеу болады, сол секілді. Әр ұлттың өзінің ерекшелігі бар. Біздің ұлттың қателігіміз ең үлкен қиыншылығы, барлық қиыншылығының себебі біз ең соңғы көшпенділеріміз. Мынау Евразия даласында өмір сүрген туға бітті таза мәдениетпен өмір сүрген, таза өмірдің қатал заңдарымен өмір сүрген, және жақсы заңдармен өмір сүрген көшпелілер біртіндеп отырықшыға айналды. Бұрын көшіп жүрген, дүниені ен жайлап жүрген халық өркениет келгеннен кейін әрине бәрі отырып ойлана бастады. Өмір сүрудің басқа салттары келді. Біздің түркі халқы дегенде жарты әлемді алып жатқан түркілер өте көп саны. Солардың соңында ең соңғы көшпелілер біздер, менің өзімнің ойымша. Соның кесірі біздің көп кемшілігіміздің бәрі. Ол қателігіміз, ол өзі басында тағдыры жазған, жазмысында бар нәрсе қазақтың. Қазақ неге қиыншылыққа ұшырады басынан бастап? Егер қазақтың барлық есебі саны түгел болатын болса, ойы түгел болатын болса, ондайға сұрамас еді. Бұлай айтқанда, көшпелі мәдениет пен отырықшы мәдениеттің соқтығысы болды. Қазіргі сауаттылардың сөзімен айтқанда, көшіп жүрген халықтың дүние танымы, дүниеге көзқарасы, адамгершілігі, өмірлік өлшемдері өте жоғары және өте асқақ болатын. Адамнан ертеректе адамды негізгі өлшеммен өлшеген. Оның адамгершілігі, ақылы, парасаты арқылы қоғамның өзі елеп екшеп, әркімді өзінің орнына қойған. Көш бастайтындар көш бастаған, қой бағатындар қой баққан, бірақ адамның басын ешкім төмендетпеген. Енді біз тарихты білетін адамның бәрі білет, біздер тек отаршылдықты айтып жүрміз. Ол отаршылдыққа қоса біздің мынау сауатты әлемнен, қаталдау әлемнен жеңіліп жүретін себебіміз біздің санамызда ата-бабаларымыз кешегі орнатып кеткен түсініктер әлі жүр. Ол бір жағынан жақсы, бір жағынан сол бізге өзімізге қиыншылық туғызады. Қарап отырсаңыз, бүкіл Евразия үлкен алып материк жатқан. Сонда мына қазақ отыр, мына жағында басқа әлем, орыс әлемі, басқа мәдениет, мына жағында Қытай, төменгі Қазақстан карта бойынша алған төменгі жағымызда ислам әлемі. Бұл үшеуі де егер бұрынғы өлшеммен алатын болсақ, қазақ үшін мүлде жат, түсініксіз әлем. Себебі біз көшпеліліктің, көшпенді өмірдің философиясын сақтаймыз деп сол біздің өзіміздің қасіретімізге айналды. Бізді ешкім түсінбейді. Соның кесірінен барлық жаманшылықтың басы сол. Соның кесірінен біз олардың қай-қайсына да жат болдық.
Бұл бір. Екіншіден, ғылым арқылы әскери күш қуат басқа нәрселер бізде қалыптасқан жоқ. Біз көп қиыншылық ұшырадық. Мысалы, қазақтың әлі күнге дейін созылып келе жатқан ұрулық, тайпалық санасы. Ол бұрын өте жақсы нәрсе болды. Халықты, ұлтты сақтайтын, ұруды сақтайтын, адамды сақтайтын. Мысалы, бір рудың адамның біреу басқа біреу келіп басын жаратын болса, соның басындағы адам әр адам үшін жауап береді. Мейлі ол қойшы болсын, жақсы ақылды адам болсын, болмаса кемтар адам болсын, оның сұрауы бар. Ол сол кездегі көшпелі өмірдің өзінің салты. Біз отырықшыға келдік те абдырап қалдық. Осы күн айтады, мынау кеңес үкіметі келген кезде отырықшыландырды ғой қазақтарды. Енді қашан көшіп жүре береді деген сияқты. Сол кезде сол отырықшыландырудың өзі қазақтың қасіретін айналды. Үлкен қасіретке айналды. Олар айтқанды түсінбеді. Ол бұрынғы көшіп қонып жүрген салқын кезде мына арқа жаққа көшіп келіп, сосын жылы жаққа жақындап, бірте-бірте көршілеріне қарап, қыстаулар салды, бір жылы қыстайтын болды. Отырықшыландыру деген нәрсе біздің қазақтың тап-таза санасына ол және керек нәрсе, үлкен соққы болып тиді. Өйткені басқа мәдениетті түсінген жоқ. Күні кешеге дейін қазақтар өзінше жасырған болады. Күні кешеге дейін үлкен қала қазақ үшін бір жамандықтың ортасы сияқты болды. Жат орта. Мына осы Ақтөбе қаласына мысалы қазақтардың келе бастағаны білмеймін мен сол шамамен 60-шы жылдардың алғашқы жартысы ау деймін. Қалаға қазақ енді үйреніп келе жатыр. Осы қиыншылықтардың кезінде қазақ халқының ең үлкен қателігі бір адамның соңына ере алмады. Бұл өте қиын нәрсе. Кешегі жоңғар шапқыншылығына біз неге жеңілдік деп мен саралап отырсам, Әбілқайыр ханның, ұлы ханның тұсында қазақтың таласында кіші, орта, аға, бірдеме деген атаулармен 17 хан билік жүргізген екен. Әркім өз тайпасына билігін жүргізіп болды. Сол себепті бұлар бір тұтасудың орнына жоңғарға тиісет, соғысқан болады, азғантай адам жеңіліп қалмай ма? Бөлік-бөлік соғысып, ақырында үлкен қасіреттерден соң көздері жетіп, қазақ бірігіп, Әбілқайырдың, Бөкенбай батырдың, Тамай Есет батырдың, сол сияқты көптеген батырлардың, даланың рыцарларының қолдауымен тұңғыш рет қалмақтың бетін қайтарды. Жоңғарды. Мынау арада мына біздің Ырғызаудан ар жағында күйген қала деген жер бар. Соған дейін келіп отырған кәдімгі жайлап қалмақтар, жоңғарлар. Сол бірліктің жоқтығы кешеге дейін соңынан келген жоқ, қалған жоқ. Кеңес үкіметі келген кезде де сол бөлінушілік болды. Сол бөлінушілік біз өзіміз жасырғанмен соңымыздан кешеге дейін қалған жоқ. Әлі де соны мына билікте жүрген, болмаса бір басқа жерде жүрген адамдар әлі де болса соны пайдаланғысы келеді. Бұл халықтың ақымақшылығы емес. Бұл бағыттың дұрыс болмауы, бағыттаушының дұрыс болмауынан туған кесапаттар деп ойлаймын. Әрине халық бұны қазір біртіндеп түсініп келе жатыр. Бізге бір болу керек, өйткені біз көп халық емеспіз. Жеріміз өте үлкен, аса көп халық емеспіз. Мысалы, мына қасымызда тұрған Индияда саны 20-25 миллионнан асатын 30-ға жуық ұлт бар. Ал біз осы Қазақстанымызда, мен білмеймін, сол 10 миллионның жан-жағы болу керек. Біз әлі сайрандап жүрміз. Әрине, пессимизм көрінудің қажеті жоқ. Болсын, біздің әрбір қазағымыз жұрттың 10 адамындай болу керек. Біз соны әлі ұққан жоқпыз. Ең үлкен қателік біздің сол басымыздың әлі ішке бірігіп кете алмауы. Мысалы, әрине, өткен ата-бабаларға ескерту орнату керек, басына Құран оқу керек. Қазір қарасаңыз, мынау осында Бөкенбайдың
ескерткіші қойылды. Бөкенбай бүкіл қазаққа ортақ адам. Орыс тарихындағы Кутузов сияқты адам. Вот соның өзін біз мойындағымыз келмейді. Оның үстіне осында шамалы әңгіме болды, мен шамалы араластым. Сол табын деген үлкен неден шыққан тайпадан. Осында жұрт барып енді ұйымдастыру мәселесіне байланысты қоғамдық негізде ұйымдастырылды ғой. Жаңа қаржы жинайды, басқа шаруасы болады, сөйтсе сол табындардың өз ішінде айтатын көрінеді. Өздерінің тарақтыларын қоя берсін та деп. Ана сананың төмендігі. Бұған күлмеу керек, бұған жылау керек, жылау керек. Қазақтың басты қателігі қанша таяқ жесе де әлі күнге дейін басы бірге алмай жүргендік. Біздің қателігі. Біздің қателігі. Бұл енді өте қиын шаруа. Себебі әйел десең әжемде кетеді деген сияқты, сол қателескен ортаның ішінде мен дағы бармын. Біздің қазақы бұқаралық ақпарат құралдары кеңес үкіметінің кезінде азғантай ғана болды. Онда да ұлттық саясатты ұстану үшін, енді кеңес үкіметі сондай саясат ұстанып отқаннан кейін амалсыздан бізге қазаққа берген мүмкіндігі. Сол азғантай ғана бұқаралық ақпарат құралдары сол кездің өзінде орыс тілінде сол мемлекетте шығып атқан, қатар шығып атқан орыс тілінде басылатын басылымдар, мынау сосын мына электрондық ақпараттың саласы ол кезде де болды. Солардан әлде қайда төмен болды. Ақылы кемдіктен емес. Біздің қазақтың бақылауы өте күшті болды. Бір. Екіншіден қазақ әбден үрей сіңіп кеткен халық бойына. Көрінген нәрсені айтуға тіпті бір сондай қайбатты сөз емес, бірақ кәдімгі бар нәрсені мынау былай деп айтуға соған сескеніп өсті. Оның үстіне біздің қазақтың арасынан журналистика деген саланың қалыптасуы аса көп уақытқа созылған жоқ қой енді. Мысалы осы күні біреулер шамданады, мен айтсам, қазақ халқының 3-5% ғана сауатты болды десе. Ол кезде қолы жеткен адамдар оқылды, және патшаның классикалық мектебін бітірді олар. Сол оқыған адамдардың бәрі керемет болды. Мектептің сапасы болды өйткені. Ал қалған халық қарапайым халық болды. Кеңес үкіметі келгеннен кейін, ұмытпасам 26-шы жылдар мекен сол сау жой деген бізге де келді, сауатсыздықты жою деген. Жаппай білім беру, әуелі сауатын ашу. Сондықтан осы тұрдан алғанда біз интеллектуалдық деңгейден де басқа деңгейден де көш төмен болдық. Бірақ адам таңғалатыны сол азғантай бұқаралық ақпарат құралдары өте адал жұмыс істеді, жандарын салып жұмыс істеді. Соның арқасында қазақ халқының әрі қарай көштен қалмай дамуына орасан зор деңгейде көмектесті деп ойлаймын. Енді жаңа уақыт келді, мүмкіндікті, еркіндікті берді. Әртүрлі нелер бұқаралық ақпарат құралдары көбейе бастады. Қазір мен мысалы осы біздің Қазақстанда қанша теледидар, телеарна бар екенін де білмеймін. Көп өте. Жаңадан шығып жатыр. Ол жақсы. Сол бірақ бізде әлі сапаға айнала қойған жоқ. Бұның да жаңа өзінің ұлттық себептері бар. Мен қазақы деп және қазақ байсықи деп айтам. Көп нәрсені. Қазақ байсықиң дұрыс емесі. Сол қазақ байшылдық бар бізде. Мысалы мен ойлаймын, телеарнаны үлкен тұлға басқару керек. Бүкіл әлемде болып жатқан барлық тенденциялардың бәрін біліп отыратын, өте нәзік тұстарды біліп отыратын адамдар басқару керек. Бізде Мырқымбайдың ойына не келеді, сол сондай хабар шығарады. Ол халыққа ұнай ма, ұнамай ма? Бір. Екіншіден, бізде сөйлеген адамның бәрі шешеді. Көкмылжыңның бәлен сағат сөзін тыңдағаннан сен ақылың азып кетпесе көбеймейді ғой. Біз бірте-бірте бұқаралық ақпарат құралдарының салмағын сондай төмендетіп алдық. Сол арқылы халықтың да деңгейі соған қарап төмендеп кетті. Мен соның ішінде соған біз өзіміз кінәліміз, соның ішінде мен де бармын деп ойлаймын.
мысалы. Біз кезінде Адырна Алтын Орда деген кітап газет шығардық. Азғантай уақыт өмір сүрді. Білмеймін енді оны, әйтеуір сол жақсы газет болды. Өкінішке орай сол қолдаушының жоғынан оның қажетін терең түсінбеуден қалды жөніне кезінде дүркіреп ат шыққанмен. Болмаса біз тәуелсіздікті бастап жатқан кезде халық кеңесі деген жақсы газет болды. Тағы сонда жақсы нәрселер. Бізде неге екенін білмеймін. Дарынды, талантты адамдар шығарып жатқан жап жақсы нәрсені бір бәленшекеңнің түгеншекеңі келіп сол орнынан босатып жібереді де, оны өзінің білгенін істей бастайды. Мына қазақта мақал бар ғой. Құлды қойсаң еркіне, күнде отырар бөркіңе дейді. Бізде сол бұқаралық ақпарат құралдарының ең үлкен қиын нәрсесі осы әлгі бір россии поэт болшы, сен поэт деген сияқты біздің қазағы бұқаралық ақпарат құралдарының иығына алған жүгі басқа халықтардікінен 10 есе 100 есе қиын. Өйткені біз аса үлкен халық емеспіз. Енді ғана елдің қатарына қосылғымыз келіп жүрген халықпыз. Сондықтан жауапкершілік аздау болып кетті. Журналистика шөжіп қалды шамалап. Бұл менің жеке өзімнің пікірім, бұрында айтып жүрім. Және оны тілектестіктен айтам. Жек көргеннен емес, жақсы көргеннен айтам. Біздің үлкен қателігіміз осы, мынау, жазарман адамдардың, жазатын адамдардың, жазушысы болсын, бұқаралық ақпарат құралдарында істейтін журналистер болсын, бәріміздің ортақ қатеміз. Біздің жауапкершілігіміз төменден кіріп кетті. Қазір екінің бірі роман повесть жазатын болды. Өлеңді ұйқастыру үйреніп алды. Өлеңді ол да өнер, бұлай шұқылай берсең, түбі құрастыруға қол тиетін болады. Сондықтан мен ойлаймын, біздің ең үлкен қателігіміз осы мәселеге өзіміздің мән бермейтіндігіміз, өзіміздің мойнымызда қандай жүктің тұрғанын ойламайтындығымыз. Кеше кеңес үкіметінің кезінде қазақ теледидарының мұрсасы болмады, оған билік бермеді. Соның өзінде сол қазақ теледидары азғантай уақыттың ішінде халықтың сусап отқан нәрсесін тауып беріп отырды. Сол Қазақстанның қазақ тіліндегі жазушылардың да ауласы қоршаулы болды. Соған қарамастан біздің ардақты ағаларымыз, апаларымыз тамаша әдебиетті дүниеге келтірді. Қазір соны арман қарай жалғап жатырмыз ба? Біздің адамдарымыз, мысалы менің қатарым, қазір қартайып қалдық бізде. Тұлғалық деңгейге көтерілді ма? Пәленшекең бар деп арқасы үйтіндей үлкен тұлғаға айналды ма? Бұл мәселе. Бұл да біздің қателігіміз. Қателік біреу. Жауапкершілікті сезіне алмауымыз біздің. Соның ішінде мен Мейірхан Ақдәулетұлы да бармын. Менің қателігім. Менің қателігім. Жеткен жетістігімнен қателігім мың есе көп деп есептеймін. Өйткені адам ақылды кештеу тоқтатады. Дүниеге өлі өріп көп келеді. Жалындап дүниенің бәрін бағындыратын болып, өзін Цезар сезініп келеді. Бірақ өмір өзі жайлап, қайырып, сүріндіріп, сескентіп деген сияқты бір қалыпқа салады. Сол қалыпқа салу деген ақылдың тоқтауы деп айтады. Ақыл тоқтатқан адамсың ғой дейді ғой қазақ. Вот. Сол тұрғыдан алғанда адам пенде ретінде менде қателік көп. Және айтайын дегенім, біздің қазақ өтірік намысшыл қазір. Ұлы Абай айтады, ат шаба алмас мінімнен дейді. Мінінің көптігі соншалықты ат көтер алмайды. Қалай Абай басымен соны айтады? Қалай бол? Абай бұлай сырттан қарасаң, пендешіліктен кеден алсаң, атақты Құнанбайдың баласы. Оның әкесі ұлы адам болған. Екінші тұрған ағайын туысы ең десең,
екі басынан атақты тобықты, бәлен болыс тобықты. Оның сыртында қазақта Абайға келіп сәлем береді. Сөйтіп отырып Абай айтады, ат шаба алмас мініңнен дейді. Осыны түсіну адамды күшейтеді. Біз адам не құрлым қортық болған сайын, санасы, ойы қортық болған сайын менде кінә жоқ дейді. Сосын өзі туралы бірден айтсаң, сені ата жауың айналады. Бұл ақылсыздық. Абайдың биыл міне 175 жылдығы, Абайдан үйренейік деп жатырмыз. Президентіміз айтып жатқан секілді. Сондықтан мен ойлаймын, дүниедегі ең жаман адам, ең қорқынышты адам, өзінің дұрыстығына еш күмән келтірмейтін адам. Еш күмән келтірмейтін. Бұл адам бәрі менікі дұрыс дейді де, сол білгенін істейді. Істегенің ішінде бәрі дұрыс, көбісі дұрыс болуы мүмкін. Сөйтіп жүр ол жұртты қасіретке ұшыратуы мүмкін. Сондықтан адам баласы болғасын, біз пендеміз. Бірақ біз пендеміз ғой деп өзімізді ақтаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Санасы дұрыс адам. Енді мен пенде екенмін деп дүниенің бәрін білдіре беруге болмайды, сол соған арқа жүйеп алып. Сондықтан мен ойлаймын, менің қателігім пенделігім болу керек, өзім жеңе алмай жүрмін.